Кешегі Ақбұлақ шағын ауданында болған оқиға бойынша екі қылмыстық іс қозғалды. Оның бірі Қылмыстық кодекстің 99-шы бабының 2-ші тармағы адам өлтіру және 380-ші баптың 3-ші тармағы билік өкілдеріне шабуыл жасау бойынша. Бұл туралы бүгін брифингте Алматы қалалық полиция департаментінің басшысы Қанат Таймерден хабарлады. 5 адамды атып өлтірген күдікті қазір абақтыда тергеу амалдары жүріп жатыр. Күдіктінің қаруына қатысты сараптамада тағайындалған белгілісі қару күдіктінің өзі. Полиция департаменті басшысының айтуынша, оқиға орны әлі де қоршалған. Айта кетейік, оқиғадан қайтыс болған 5-ші азаматқа қатысты жаңа деректер келді. Кеше айтылғандай, ол сот орындаушысының көмекшісі емес. Үйдің жаңа қожайынының танысы екені анықталған. Қызмет барысында көз жұмған полиция қызметкерлеріне заңда көрсетілген барлық көмектер көрсетіледі. Қайтыс болған екі қызметкер бойынша, біріншісі жаңа Сөлеев Дархан, біздің департаменті 2004 жылдан бері жұмыс істейді. Қазір қайтыс болған Сөлеевте 5 баласы қалды. Екінші жаңа Байгазиев, ол кісі 2017-14 жылдан бері жұмыс істейді. Екеуі де осы Ақбұлақ микрорайонының учаскелері. Екінші мынау біздің учаскеге Байгазиев 2 баласы қалды. Министр тарапынан барлық жаңа ұйымдастыру жұмыстары атқарылып жатыр. Ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев кешегі Алматыда орын алған оқыс оқиғадан көз жұмған 5 азаматтың отбасына көңіл айтты. Марқұмдардың екеуі ішкі істер органдарының қызметкері болған. Министрдің Фейсбуктегі парақшасында полиция майоры Дархан Сүлеев пен полиция капитаны Нұрбол Байғазиев өз жұмыстарын адал атқарып жүрген қатардағы қызметкерлер еді. Дархан Сүлеев ішкі істер саласында 18 жыл қызмет атқарса, Нұрбол Байғазиев 7 жылдан бері сапта қызмет етіп келеді. Оларды әріптестері қызметіне адал, достыққа берік жүрегі үлкен азамат ретінде мәңгі есте сақтайды делінген жазбада.